Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермен, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде ауыл және әкім хабары. Біз бүгін Қарағай ауданына қарасты Құрық ауылының бүгіні мен ертеңі жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Алдымен ауыл жайында қысқаша мағлұматпен таныс болыңыздар. Құрық ауылының іргесі 19-шы ғасырдың соңында қаланған. 1962 жылы Маңғыстау түбегін игеруге байланысты аудан орталығы болды. 1962-1993 жылдар аралығында Ералиев кенті, ал 1993 жылдан бастап Құрық ауылы деп қайта аталған. Ауылдың жалпы аумағы 368,788,1 гектар. Тұрғын үй саны 1985, халық саны 11,281 адам, еңбекке қабілетті адамдар саны 3,707, атаулы әлеуметтік жәрдемақы алушылар 152 адам, шағын кәсіпкерлік нысандары 749, шаруа қожалықтары 67. Әлеуметтік нысандар, 7 жалпы білім беретін орта мектеп, Қарақия кәсіптік колледжі, балалар өнер мектебі, спорт мектебі, 7 балабақша, 1 аурухана, 1 емхана, 1 амбулаториялық клиника, 2 стоматологиялық клиника, мәдениет үйі, кітапхана, мұражай, стадион, полиция бөлімшесі, 1 стационарлы полиция учаскесі. Қымбатты телекөрермен, сонымен бүгінгі студиямыздың қонағы Құрық ауылының әкімі Төлегенов Манар Аманжолұлы. Манар Аманжолұлы, студиямызға қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Енді аптаның дүйсенбісі мен бейсенбісінде қабылдау жүргізеді екенсіз. Жалпы тұрғындар қандай мәселені алға тартады? Енді дүйсенбі мен бейсенбі жүргізіліп негізгі айтылған, алайда халықтың келгеніне дүйсенбіні бейсенбіні қарамастан күнделікті келген адамдарды, азаматтарды және заң тұлғаларды қабылдай бересіз? Қабылдай береміз. Қандай мәселені? Енді көбінесе бізге келетін халықтың жер мәселесі бойынша келеді ғой. Жер мәселесі. Жер мәселесінде тұрғандардың саны 13 мыңнан асқан екен, иә? Иә, 13 мың. Неліктен, не себеп? Енді қазіргі таңда біздің ауылымызда жер кезегін тұрғандарға жер беріліп жатқан жоқ. Себебі қазіргі таңда жер беру үшін ол үшін инфрақұрылым толықтай жүргізіліп дайын болған жер учаскелер беріледі. Қазақстанда енді 2004 жылдан жалпы басталады жер кезекке тұрған саны 13,382 адам тұрады. Енді алдағы уақытта болашақ қанша жылдан бері күтіп келе жатыр? 2004 жылдан бері. Бірақ та біздер биыл 2004 жылы кезек тұрған 13 адам бар. Сол 13 адамның кезегін жапқанымыз толықтай. Қазір 2004 жылдан бастап кезекте адам тұрған жоқ. 2005 жылдан басталады. 15 жылда жер учаскесіне қол жеткізді. Иә. Жеткізді. 13 адам жеткізіп отыр. Ауылдың ішінен бос тұрған жер учаскелері сол кісілерге рәсімделіп берілген. Кезек тұрған. Қалған кезекте тұрғандарды қалай шешу жоспарда бар? Ендігі қандай мүмкіндіктер болады? Ендігі алда жобалық сметалық құжаттама жасақталып тұр. 450 жер учаскесі бас жоспарға сай дайын тұр. Сол жер учаскелерге 118 миллион теңге қаражат инфрақұрылым жүргізілсін. Алғашқы уақытта тоқ жүйесі, соған жобалық сметалық құжаттар ұсынылып, қазір сол ақша қаражатын бөлуге ұсыныстар жолданған болады. Егер сол 118 миллион жоба ақшасы бөлініп, тоқ жүйесі жүргізілсе, сол 450 учаскелік кезек тұрған адамдарға рәсімделіп беріледі. Қашан беріледі деген жоспар бар? Енді 2020 жылдың аймақтың даму жоспарына сай соған ұсыныс берілген болатын даму министрлігіне. Жер учаскелерін беру үшін, инфрақұрылым жүргізу үшін ақша қаражат бөлу үшін. Келер жылы нақтыланады деп айта аламыз? Нақтыланады. Егер ақша қаражаты бөлінсе, инфрақұрылым жүргізіліп, халықтарға, кезек тұрған тұлғаларға, азаматтарға беріледі. Жалпы жер кезегінде кезекте тұрып, осы Құрық ауылына қоныстанам деушілердің дені облыстың қай аймағынан? Көбінесе Жаңаөзен қаласынан бізде көп адам. Жер кезегінде тұрған. Жаңаөзен қаласынан, Ақтау қаласынан, осы барлық аумақтан, Маңғыстау облысынан, Алматы қаласынан да бар бізде. Атырау қаласынан да бар. Бірақ көбісі осы жергілікті Маңғыстау облысынан. Ең көбі Жаңаөзен қаласынан келіп отыр. Жер кезегіне қателеспесем, сол 6000 үстінде адам жер кезегінде тұр. Жаңаөзен қаласының тек қана. Енді тағы да бір айтып кететін мән жай бар. Мына Құрық
ауылды елді мекеніне қарасты аппақ елді мекенінде, бұлай айтқанда, Маңғыстау жері деп қағаз жүзінде жүзіледі. Сол Маңғыстау жерінде бізде 382 инфрақұрылымы дайын тұрған жер учаскіміз бар. Алайда біздердің тарапымыздан кезек тұрған адамдарға хат ұсыныс хабарлама жолданған болатын. Жасалды. Хабарлама жолданған болатын. Сол хабарлама ішінде біздер ұсынған болатынбыз. Осы аппақ елді мекенінде бос тұрған инфрақұрылымы дайын жүріп тұрған тоқ, су, газ мәселесі шешіліп тұрған ұсынғанбыз. Алайда Қазақстанда бізге осы учаскелерін алу үшін келіп түскен өтініштер түскен жоқ. Не себеп? Себебі ол елді мекен Құрық ауылынан 7 шақырым жерде орналасқан. Көбісі жерді сұрайды, Құрық ауылының басынан сұрайды, осы Құрық ауылының ішінен сұрайды. Сол себептен бас тартады көбісі, себебі ол алыс орналасқан деп. Бірақ ол елді мекенде мектеп 300 орын. Барлық жағдай жасалған. Барлық жағдай жасалған. Яғни суы келіп тұр, газы бар, светі бар. Және ол жерде 300 орындық мектеп салынған. 2018 жылдың қыркүйек айында қолданысқа берілген. Онда балдар оқып, өзінің тәрбиелерін, сабақтарын алып отыр. Барлық жағдай жасалған менен, дей тұрған менен тұрғындардың ол жерден жер учаскесін алуға ниет білдірмеген әрине мүмкіншті. Ал енді жұмыссыздық мәселесі болды, қазір де бар, қалай шешіп отырсыздар? Енді жұмыссыздық мәселесі 2019-ның 9 айында 392 адам жұмыссыздық санына тіркелген болатын. Жұмыс санына тіркелген. Оның 62 адам бізде қоғамдық жұмысқа тартылған болатын. Оның 6 адам тұрақты жұмысқа орналасылды. Сосын 64 адам жастар практикасымен жұмысқа алынды. Барлығы 9 айда бізде 261 адам тұрақты жұмысқа орналастырылған болатын еді. 392 адамның. Статистика бойынша осы 392 жұмыссыз болып тіркеуде тұрғандардың қаншасында қолында мысалы мамандығы бар? Шамамен 70%-ында бар мамандық. Дей тұрғанмен? Дей тұрғанмен шамамен 200-ның шамасында адамның өз мамандығы бар. Көбінесе Қазақстанда Ерсай компаниясынан жұмыстан босап қалатыр. Сол адамдардың көбісінің барлығында мамандықтар бар. Дегенмен қолда бар мүмкіндік. Мамандықтар жоқтар, мына жас мектеп бітірушілер бар, солар қоғамдықпен оқуға түсе алмайған балдар болады. Соларда мамандықтар жоқ шығар. А былай 392 адамның енді 200-дің үстінде адамның мамандықтар нақты бар. Қандай да болмасын мамандығы бар. Оқып бітірген. Түсінікті. 11281 тұрғыныңыз бар. Иә. Ауыл бойынша. Тұрғындардың денсаулығы қалай, жалпы денсаулық саласында қандай мәселе бар? Енді емханаңыз бар, ауруханаңыз бар? Иә, Құрық ауылында бір аудандық орталық ауруханамыз бар. Сосын аудандық емханамыз бар. Және қызметтері тұрғындардың толыққанды барлық талаптарынан шығып отыр ма деген сауал. Иә. Енді біздің қазір айта кететінін жаңа айтып отырмын ғой. Ауданымызда орталық ауруханамыз бар. Ол 55 орынға арналған емделушілердің саны. Және емханамызда 10 стационарлық ем алынады, ем шара алынады. Және стансиералда бізде амбулаторлық клиникасы бар. Алдағы жаңағы ем шара алатын. Енді бізде Құрық ауылы бойынша 28 дәрігеріміз бар. 28 дәрігер бар. Барлық сала бойынша тек жетіспейтінде мәселелер бар бұл жерде дәрігерлердің ішінде. Нақты кетсек, ауылымызға тағы да дерматолог деген мәселе дәрігеріміз керек. Лор, окулист деген нақты жа мамандығы бар, соны дәрігерлер қажет ауылымызға әлі де. Жалпы жабдықталуы, жаңа мына техникалармен жабдықталу мәселесінде ешқандай проблема болмайды. Иә, Құрық ауылында барлық қазіргі емделу шарасы өзіңіз білесіз, Дамумет деген бағдарлама бар ғой. Қазір тікелей өзіңіз бара алмайсыз. Дәрігерге баратын болсаңыз, Дамумет арқылы жазылып, сол бойынша арқылы ем шара алуға болады. Ендігі мәселе мына азаматтардың тұрғын үйге қол жетімділігін арттыру тапсырмасы негізінде. Неше жасалып жатыр? Жалпы 1985 тұрғын үйіңіз бар екен. Енді дегенмен жастар бар, жаңадан жас мамандар бар қосылып жатырған жұмысқа тұрғын үймен қамту мәселесінде. Енді бұл жерде айта кететін бір жақсылық хабарымыз бар. Құрық ауылында биылға
4 қабатта 5 үйіміз бар, барлығы 120 пәтер құрайды. Осы бүгінгі таңға бұл пәтерлер 18-ші қазан күні облыс әкімінің қатысуымен кілттер табысталған болатын. Ең бірінші кезекте әлеуметтік сала бойынша, яғни көп балалы, жалғыз басты және мүгедек жандарға, сонымен қатар тұл жетім адамдарға толықтай беріліп, 18-ші қазан күні кілттер табысталып, Қазақстанда өздерінің қоныс тойларын тойлап жатыр. Ауылымызда 120 пәтер осы қоныс берілген болатын ауылымызда. Ешқандай мәселе жоқ, өзіңіз барып, көріп, толықтай тексеріп шықтыңыз. Иә. Қоныс жөнінде ешқандай мәселе жоқ бұл жерде. Түсінікті. Енді инфрақұрылымды дамыту мәселесіне келейік. Жалпы қандай жұмыстар бар? Ауыз су, газ, электр энергиясымен қамту жайы. Қай бағытта мәселе бар екенін білеміз. Дегенмен өзіңіз алдымен қандай жұмыстар жасалып жатыр деген мәселеге тоқталсаңыз. Енді қайтадан айтып өтуім болады. Бұл жерде деген біздің енді құрқауында газ, су, свет барлығы толықтай жүргізген. Бірақ құрқауында карьер деген ауылымыз бар бізде. Карьер ауыл бойынша бізде газ жоқ. Газ мәселесі бар. Және су мәселесі бар. Су мәселесі тасымалдау. Газ мәселесі бойынша тағы айтып кету болады. Бұл жерде 2 шақырымның үстінде шақырымда жерде орналасқан. Ол бойынша жобалық сметалық құжаттамасы дайын. Қаржыландыруға толықтай жаңағы құжаттарын бар жіберілген болатын. Барлық құжат сомасы 48 миллион жобасында шығып тұр. Ол бойынша қаржы мәселе шешілсе, ол мәселе болады деп айтылған болды уақытта. Нақты қашан екенін шешіп айта алмайсыз? Айта алмаймын ол жөнінде. Енді мынау Аппақ ауылы елді мекеніндегі көшелердің инфрақұрылымы, жоқ көшелерде қандай жұмыстар, қандай жоспар бар? Енді жоспар болғанда Аппақ ауылда 26 көшеміз бар. Аппақ ауыл деп былай атап айтып кеткен, былай Маңғыстау жері деп айтылады бұл жерде. Маңғыстау жерінің 26 көшесі бар. Бұл жерде тең жартысында инфрақұрылымы жоқ. Инфрақұрылымы жоқ. Жер учаскесі бар, толықтай бөлінген, бірақ инфрақұрылым жүргізген. Себебі кезең-кезеңмен жүргізіп келгенде, қазір 16 мен 26 көше аралығында толықтай инфрақұрылым жүргізген. Алайда жаңа жоғарыда айтып кеткендей, 382 учаскеміз қазір. Сол 16-26 көше аралығында 382 бос учаскеміз тұр. Оны толықтай игермей, алдағы уақытта инфрақұрылымы жоқ жерлерге тарту қазір негіз жоқ деп ойлаймыз. Түсінікті. Қымбатты телекөрермен, бүгін біздің студиямыздың қонағы Қорғалының әкімі, сондықтан да көкейде жүрген сауалдарыңыз болса, 60-51-51 телефон арқылы жолдауларыңызға болады. Жалғастыралық, сәлеметсіздер ме, мен Қорғалы Аппақ елді мекенінің тұрғынымын. Аппақта ең өзекті жол мәселесі. Жазда алашаң, күзде адам аяғы алып жүре алмайтын балшық, көлікпен жүру мүлдем мүмкін емес, және осы Аппаққа жүретін асфальттың әбден тозығы жеткен, соның салдарынан көліктеріміз жиі бұзылады. Осыдан бір жыл бұрын әкімдікке барғанда жасаймыз деп уәде еткен, бірақ ешқандай өзгеріс жоқ дейді. Сіз енді әкім болып келгеніңізге бір жыл бір айдың уақыты болды. Дегенмен барлық мәселемен таныссыз ғой? Таныспын. Не жасауға болады? Бұл жерде деген жасалғанда жаңағыда айтып кеткендей жобалық сметалық құжаттамасы дайын. Толықтай жасалған 3 шақырым жобалық сметаның жобасы мына Аппақ ауылдың сыртынан және ішінен көшелерін жүргізетін асфальт тас жол салу жөнінде ол сомасы 150 мыңның құрайды. Алдыңғы 2020 жылға даму жоспары бойынша бұл сұраныс хаттар жолданған болатын. Осы Аппақ ауылына 3 шақырым жер 150 миллион жобасына қарайды және станс Ерал деген жеріміз бар. Оған 1,8 километр шаршы метр, оның құны 80 миллион болып саналады. Қазір сол толықтай құжаттар барлығы жасалып, қаржыландыру мәселесі тек қана қарап тұрған. Негізі 2019 жылы бөлу керек, бірақ 2019 жылы мына Құрық ауылында жол сумасы 5-ші, 10-ші, 14-ші шағын аудандарына ақша бөлініп, бірінші кезеңнің бірінші бөлігі аяқталған болатын. Барлығы 3,5 километр асфальт төселген болатын Құрық ауылында. Енді алдағы 2 бұл өте аз. Өте аз. Бірақ жалпы құны бірінші кезеңдікі 7,1 километр. Оның барлық құны 300 миллион болатын. Соның биылға тек қана бөлгені 150 миллион болып саналады. Енді бірінші кезеңнің екінші бөлігі, яғни мына Мамедова, Залымжан, Алиев көшелеріне, Мамедова, Сатпаева көшелері соларға тас жол салуға 150 миллион
келесі жылға жоспарланып отыр. Бірінші кезеңнің екінші бөлігін қаржыландыру мәселесі. Аппақ пен Сансиралын ол да қаржыландыру мәселеге тек қарап тұр. Ақшалар толықтай бөлінсе, уақыт алмайды деп ойлаймыз алуға. Соншалықты қаражат тек қана құжат жүзінде, құжатта жазылған күйінде ғана. Құжат жүзінде толықтай жобалық сметалық құжаттамасы дайын, барлығы жолданған болатын. Қаржыландыру республикаға бюджеттен бөлінеді ғой асфальт деген. Сол құжаттарды күтіп отырсыздар. Күтіп отырмыз, иә. Қорғалының 13 шағын ауданына қашан асфальт төселеді екен, нақты жауап берсе екен дейді. Құрғалының 13 шағын ауданы екінші кезеңмен жүргізіледі. Екінші кезеңмен жүргізіледі. Қай мерзімге жоспарланған? 2020 жылы болады деп мен енді уәде бере алмаймын. Бірақ жобалық сметалық құжаттамасы дайын ол кісі. Ол 2013 жылдың. Енді нақтылап кетсек. Екінші жоба 4-8 километр. Оның 3-ші шағын аудан, массив шағын ауданы, Али көшесі. 13-ші шағын аудан. Қазір. 9-ші шағын аудан, 13-ші шағын аудан барлығы екінші кезеңде тұр. Жалпы құны сол 300 миллион жобасына 260 миллиондай болады. 4-8 километр жоспарланған. Ол екінші бөліктен жасалатын жолдар. Қазір бірінші кезеңнің бірінші бөлігі тек қана қазір аяқталып тұр. Жаңа айтқан 3,5 километр асфальт төселген болатын. Енді тұрғындарымыз да ойлап отырған болар, қандай мәселе айтылса да қаражатқа келіп тіреледі деп. Дегенмен қаражатты сұрау үшін де қаншалықты құжат дайындалу керек, құжаттың дайындалатын арнайы уақыты да бар екен айтып өткіміз келеді. Енді бір мәселе өткен жылда да оның алдыңғы 2017 жылда да көтерілген тағы бір мәселе бар. Құрық Ералы стансасы көлік жолының 12 шақырымының орташа жөндеу мәселесі. Қашан жүргізіледі? Жалпы ауыл ішілік жолдардың қанша шақырымы асфальтталған? Енді ауыл ішілік жобамен 60 километр жобасын асфальтталған Құрық ауылы бойынша. Бірақ әлде де асфальттайтын көшелеріміз бар біздің деген. Мына Құрық Ералы стансасы көлік жол. Көлік жол 12 шақырым болады. Ол жерінде жаңағыдай айтқанда енді барлығы қайтадан қаражатқа тіреледі деп қайтадан келіп осыған келіп тіреліп тұр. Бұл да 12 шақырымның жөндеу жұмыстары жөнінде тағы да айта кететін жоба. Негізі ағымдағы жөндеу жүргізілген. Ағымдағы жөндеу жүргізілген. Бірақ енді жобасы бойынша жаңадан жол салу үшін 205 миллион теңге құрайды 12 шақырымға. Ол бойынша жобалық сметалық құжаттамасы дайын. Республикалық бюджетті қаржыландыру мәселесі бойынша ұсыныстар күтеміз берілген. Телекөрерменіміз бар. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз өзіңізді. Сіздер ме? Сәлеметсіз ба? Мен Ақтау қаласының тұрғынымын. Станция Ералы деген сөздің орнына станция Құрық деп қою керек. Уақыт жетті ғой. Жақсы, сау болыңыз. Түсінікті, рахмет. Енді бұл жөнінде станция Құрық деп қоятын. Қазір станцияның өзі Қарақия станция деп аталады. Бірақ соның айналасында үйлердің барлығы станция Ералы деп кеткен, атам заманнан кеткен ол деген. Бірақ енді қазір таңда оны өзгертеміз деп, себебі деген аномастика заң бойынша қазір таңда жаңадан ат қоюға болмайды, оған шектеу қойылған. Қателеспесем 2017 жылы шектеу қойылған. Тек қана қойылады жердің, табиғаттың, судың, сосын жаңа белгілі болған азаматтардың аттары қойылады. Бұлай басқа аттар қою жөнінде қазір шектеу қойылған. Өзгерту мүмкін емес. Өзгерту мүмкін емес. Құрық ауылының тұрғыны Рахмет Қайырғали. 3-ші ардагер Алиева көшелерінде жарық шамдары жоқ. 2019 жыл бюджеттен 150 миллион теңге бөлінген аудан бойынша, бірақ біздің көшелерде жарық әлі жоқ дейді. Ол мәселе бойынша. Жалпы қанша көше жарықтанған? Қазіргі таңда көшелерін атап кететін болсақ, барлық орталық көшелердің барлығы толықтай жарықталған. Орталық көшелеріміз жарық жүргізілген болады. Сонымен қатар жолшы массив 5-ші, 10-ші, 14-ші шанадан, 13-ші шанадан толықтай жарықпен қамтылған. Абай көшесі бар, сосын Али көшесі бар, Сырымдатыл көшесі бар. 1-ші шанадан, 2-ші шанадан жарықтар жүргізілген. Енді айтатқан ардагер көшесі 3-ші шанадан ол кезең-кезеңмен қосылып келе жатыр. Алиева көшесі. Алиева көшесі жартысы бар, Алиеваның жартысына әлі қосылған жоқ. Неліктен? Бұл жерде Құрық ауылында бір мәселе бар. Құрық ауылының тоқ жүйесі екіге бөлінеді.
бір жартысы мүрекке қарайды, бір жартысы тұрмыс сервиске қарайды. Сол сервискені қиыншылықтар бар. Қазір таңда мүректің бағанасы тұрған бағанаға біз светті жарықты қондырылмаймыз. Себебі олан арнайы өзінің келісімі болу керек. Келісім жасауға болмас па? Келісім жасау үшін толықтай оның құжаттары болу керек. Оның столба қоятын, бағана қоятын өзінің шешімі болу керек. Әрбір столбының өзінің құжаттары болады. Сол тестика құжаттар дайындалып жасақталып жатыр. Келісім сөздер жүріп жатыр. Мүрек, тұрмыс сервис, акимат үшін тарапынан қазіргі көшелерге келісім алып, кезең-кезеңмен қойылып жатыр. Мысалы, қазір кешкі мектеп жаққа жүретін жерге келісім алып, мүректен светті тоқта жүргізіліп жатыр. Және Ардагер көшесінде де жақын арада свет жүргізіледі. Қазіргі таңда Автоваз көшесіне және Қазақ көшесіне бағаналар қондырылып жатыр. Жаңадан шамдар қоятын. Енді қазір қателеспесем 46-дай шамдар қондырылды. Енді соны қосу мәселесі қалды. Бірақ барлық ауылдың көшелеріне тоқ жүйелері жаңа шамдар барлығы қосылады. Бірақ кезең-кезеңмен қосылады. Түсінікті. Сәлеметсіз бе, орталық базардың жанына балалар ойнайтын площадка қашан салынады екен? Балаларымыз жолға шығып кетті ойнап жүр дейді. Орталық базардың аласы Абай көшесі болады. Енді биылға менің жоспарым бойынша бір балалар ойын алаң салу керек болды. Оны мен салдым. Ол деген мынау биылғы жоспар бойынша. Биылғы жоспар бойынша, жылдық жоспар бойынша бір балалар ойын алаңы. Ол салынды. Демеушілердің көмегімен? Жоқ. Ол өзіміздің қаражатымыздан бөлінді, жоспарымыз бойынша салынды. Бірақ та сонымен қатар біздің өзіміздің үнемделген бюджетімізден тағы да екі балалар ойын алаңын салуға біздің конкурсымыз жүріп жатыр, ашық конкурсымыз жүріп жатыр. Кеше, яғни 23 қазан күні конкурсымыз ашылды. Қазір енді жеңімпаздар анықтап жатыр. Жеңімпаздар анықталып, келісімшартқа отырғаннан кейін екі ауылға осы жылдың аяғында екі балалар ойын алаңын іске қосып саламыз. Бұл жоспардың ішінде тұрғыныңыз айтып отырған базардың жанына орнатылма жоқ па? Базардың жанына ол жерде қоятын балалар ойын алаңын салатын ол жерде орын жоқ. Ол жерде бар. Қарастырылмаған. Қарастырылмаған оны тығыз ол жерде деген. Ол жерде бір орын бар, мына автотұрақ бар. Автотұрақтың маңынан салуға болады. Бірақ ол жерде машина көп жүреді, сол жерде қауіпсіздік мәселесі де бар. Балалардың ойын алаңын автотұрақтың қасына салса, ол да бір әрине болмайды. Қауіпсіздік болады. Қауіпсіздік мәселесі бар. Үшінші шағын аудан 13 үйдің артында кәріз ағып жатыр, соны қараса деймін дейді. Үшінші шағын аудан иә. Бұл мәселесі бойынша біздің тарапымыздан барып қаралған. Енді жалпы бұл мәселе де бар. Мәселе де бар. Біздің ауылымызда қазір орталық ауылдың жалпы ауылдың мәселесінің біреуі. Орталықтандырылған бізде кәріз жүйесі бар. 2010 жылы салған болатын. Қазіргі таңда кост мәселесі бойынша министр арқылы салуға қазір келісім сөзде жүріп жатыр. Қазан сет жауапкершілік серіктестігі 300 текше метр имаратын салатын болады. Кәріз тазарту ғимараты. Бірақ та алайда біз қазіргі таңда осы орталықтандырған жүйеге бірінші шағын аудан жартылай және екінші шағын аудан толықтай біз қосқан болатынбыз. Осы орталықтандырған. Енді алдағы уақытта үшінші шағын аудан толықтай қосымыз келіп отыр. Ол мәселесі бойынша осы жақын арада келіп электросетті қарап құжаттарын бәрін толықтай көтергенбіз. Қай жерде қай жермен тұрғынымыздың айтып отырған мекенжайы бойынша өзіңіз хабардарсыз ба? Хабардан мен өзім барып кеткен 5-6 домның артында кәріз суы ағып жатыр. Біз қазір тұрмыс сервис мекемесімен келсе барып көріп сол жерге ортадан сұңғыр қазып соның ішіне ағатын орталық келіп сосын бір жерден бұл жерде деген бұрынғы құттай нелер ғой колодецтер әрі кетсе бір 400-500 су сиятын колодецтер ғой. Өзіңіз білесіз қандай қандай жұмыстар жүргізілу қажеттігін өзіңіз біліп отырмыз. Оны қарап бәрін бақылап телефон байланыста телефон тұрғынымыз бар. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Мен аппағалым тұрғын едім, мына жұмыста қалай болады екен соны сұрайын деп едім. Қандай мамандығыңыз бар? Жалпы мамандық болғанда жұмыстан қазір босап отырық қой, қалай болады сол жұмыс жағдайы? Ақтауда тұрасыз, бірақ құрық ауылына барып
Аппақта тұрасыз. Түсінікті. Енді мамандығына сай ауылдың жұмыспен қамту орталығына келіп келсін, хабарласын, жағдайға қарай, мүмкіндігіне қарай қарастырасыздар. Тіркел көріп. Түсінікті. Ендігі мәселе Құрғалын теңіз жағалауы. Енді бұл жылда-жылда айтылып жүрген мәселе, нақты қандай жоспар бар, не істеу қажет деп ойлайсыз? Енді нақты жоспарға келгенде бізде үш жақты келісіміз бар. 2019 жылы келісімге отырған болатын, яғни теңіз сервис мекемесі, Ерсай компаниясының демеушілігімен, осы аудан әкімшілігі теңіз сервис және Ерсай компаниясының демеушілігімен осы қоғамдық жағажай салу мәселесі. Бұл қозғалғаны қаншама жыл болды? Нақты қандай жоспар бар? Қашан жаз? Биыл қозғалған мәселе ол деген. Биыл қозғалып. Бірақ та қазіргі таңда Ерсай компаниясының жағдайы кішкене нашарлауына байланысты ол енді кейінге шегеріліп отыр. Нақты қашан жасалатынын айта алмайсыз? Айта алмаймыз. Түсінікті. Аппақ ауылының ішкі жолдары, яғни грейді жолы қашан тегістеледі? Балшық пен шаңнан көз ашпаймыз және балаларымызға ойнайтын қалашық салып беріле ме екен дейді. Енді балалар ойын алаңы Аппақ ауылында бар, бірақ біреу. Бірақ алайда ол жерде айтып кететін мән-жай бар. Балалар ойын алаңы қиратылған. Енді сол жердің тұрғындары қайтадан қалпына келтіру мүмкін бе? Мүмкін. Түсінікті. Селқоз Алиева көшесінен тас асфальт қашан төселеді, шаңнан жаңбыр уақытында мүмкін емес дейді. Селқоз Алиева көшесіне асфальт жүргізіледі. Ол бірінші кезеңнің жаңа айтыптың екінші осы 2020 жылы жүргізеді ол жерге. 47-бай жолдар қашан жөнделеді, нақты жауабы қалай екен дейді. Бір ауыз нақты айтып өтсеңіз. Енді бұл жерде деген жалпы жолдардың мәселесі бірінші кезекте тұрған мәселе. Біздің түйіндеуімізше. Сіз енді әкім болғандықтан нақтырақ білетін шығарсыз деп ойлаймын. Нақтылап бергенде деген 11 миллиардтың қаражат сомасы тұрады. Жетібай құрық тас жолы деген. Бұл мәселе республика бюджеттен қаржыланып бөлінетін мәселе. Оның бәрі толықтай қаралған. Егер барлығы да қайтадан айтып кететін қаражатқа тіреліп тұр. Менің түсінуімше 2020 жыл көптеген мәселелер қаражат бөлінген жағдайда қолға алынады. Біздің хабарымызда шыныңызды айтыңыз деген айдар бар. Бұл жерде 10 сауалға сіз иә немесе жоқ деп жауап бересіз. Кезек берелік. Дайынсыз ба? Дайынмын. Әрқашан шындықты ғана сөйлейсіз бе? Иә. Өзіңізді іскер әкіммін деп есептейсіз бе? Иә. Салауаттылық ұстанасыз ба? Санам. Әкім болғалы доп деп көрдіңіз бе? Доқ жоқ. Қаржы үнемдеп білесіз бе? Білем. Соңғы оқыған кітабыңыз есіңізде ме? Жоқ, есімде емес. Қайырымдылықты жиі жасайсыз ба? Қол жеткенде жасап отырамыз. Уәдеге беріксіз бе? Берікпін. Жиі шаршайсыз ба? Жоқ. Бүгінгі сауалдардың жауабында өтірік айтқан жеріңіз болды ма? Болған жоқ. Рахмет, Манар Аманжолла, студиямызға келіп, сұхбат өткізгеніңізге, көптеген жоспарды, қаншама мәселені айттық. Енді келесі эфирдің кезінде көптеген жұмыстардың нәтижелі болатын айтады деген сеніміз бар. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Рахмет сізге. Сау болыңыз. Қымбатты телекөрермен, ауыл және әкім хабарын бүгінгі саны осымен аяқтаймыз. Дүйсенбінің кешінде кездескенше аман болыңыздар.